Қостанай облысында мектептердің жаңа оқу жылына дайындығы пысықталды. Аймақта апатты жағдайда ешқандайда мектеп жоқ дейді құжатқа сүйенген Қостанай облысы білім басқармасының басшысы. Ал біздің тілшілеріміз ішінде жүріп тұрудың өзі мұңға айналған бір мектепте болып қайтқан еді. Толығырақ Абылай Мауданов тарқатады. Маягүл Айтпаева Комсомол ауылындағы Хиличев мектебінің аспазы. Бұл ғимаратта жүрудің өзі қауіп дейді ол. Қар еріп жауын жауса, мұнда төбеден су сорғалап кетеді. Тіпті атта басуға да қорқамыз. Электр сымдары еденнің астымен жүргізілген. Төбеден аққан су плиталарға сіңет. Ендеше кез келген сәтте тоқырмасына кім кепіл? Екіншіден төбе үгітіліп жатыр. Оның қашан құлайтыны да белгісіз. Белсенді ата-аналардың айтуынша мектеп шатырын ер мұғалімдер жылда жамап жасқаған болады, алайда бұл жеткіліксіз. Қарасу ауданы әкімдігі арқылы 2014 жылдың 1990-ында құрылыс материалдарына 487 000 теңге қаржы бөлді. Ағымдағы жылы қосымша 300 000 теңге берілді. Жөндеу жұмыстарын ауданның тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлім атқаруда. Осы арада оқушылардың ертеңгілігі өтеді. Міне, көріп тұрсыздар, төсемдердің өзі жарамсыз, тіпті үгітіліп жатыр. Бұл жерде іс-шара өткізуден қалдық. Оның орнына спорт залды пайдаланып жүрміз. Қостанай облысында барлығы 548 мектеп бар, соның 45%-ы күрделі жөндеуден өткен. Ильичев мектебінің мәселесі алдағы жылдардың тізімінде. Айта кету керек, Ильичев мектебі апатты жағдайда емес. Өткені құжаттарда олай бекітіліп көрсетілмеген. Сол себепті оны апатты жағдайда деуге негіз жоқ. Астықты аймақта үш ауысыммен оқытатын мектеп атымен жоқ. Барлығын бір сәтте шешіп тастау мүмкін де емес. Мектептердің мәселесі біртіндеп реттеледі дейді білім басқармасының басшысы. Абылай Молданов, Сергей Трахтенберг, хабар, Қостанай облысы.